160 миллиард теңге қалай, қайда жұмсалды? Депутат Ерлан Саиров жылу электр орталықтары мен желілердегі жөндеуге жұмсалған ақшаның әр тиына есеп берілуін талап етті. Былтыр Екібастұзда жылу нысандары істен шыққан уақытта мәжілісмен өңірге барып, жағдайды өз көзімен көріп келген болатын. Өткен жылдағыдай 200 қала емес, бір уақытта бірнеше шаһардың тұрғындары жылусыз қалғаны алаңдатарлық, дейді депутат. Жауапты шенеуніктердің төтенше жағдайға апат емес техникалық ақау деп баға бергенде Саировқа жақпай қалған сыңайлы. Мұндай апаттар алдағы уақытта жалғасатын болса, премьер-министрінің орынбасары Роман Скляр мен энергетика министрі Алмас Адам Сәтқалиев басымен астындағы орынтағымен қоса жауап береді деп ашуға мінді. Терминге келетін болсақ, негізінде терминмен ойнамау керек. Азаматтардың бірақ көңіл күйі болады. Олардың үйінде жылу бар ма, немесе жылу жоқ па? А ол техникалық апаттан ба, немесе жаңа коллапстан ба, оны ешкім қызықтырмайды. Сондықтан бүгін біз терминмен дауласпай, өзі сол адамдардың үйіне жылу апаруды ойластыру керек. Осыдан бір ай бұрын Сатқалиевке мен өзім нақты сұрақ қойғам. Егер де осындай жағдай болатын болса, сіз жауапкершілігін сезінесіз бе деп. Ол кісі сезінем деген. Енді қазір емтихан.